Жайдарман ойындарының актрисасы Мереке Қалбаева күйеуі тарапынан қандай да бір қателіктерге төзбейтінін жеткізді. Ол ешқашан жаңа өмір бастауға кеш емес екенін айтты. Мереке Қалбаеваға оқырмандарының бірі Мереке, шынымен бақыттысың ба? Жалпы Арсен Жас туралы әзілдеп болсын басыңды қатырмай ма деп сауал қойды. Мереке Егер мен бақытсыз болсам, жұрттың сөзінен қарап, қорқып отыратын, ата-анамның абыройын ойлап, сол өмірге шыдап жүретіндердің қатарынан емеспін. Алла сақтасын, күйеуім көзіме шөп салса, ұрса, ішкіш, нашақор, ойынқұмар болса, сол күні бала-шағамды алып кетемін. Ондай адамдардың өзгеруі қиын, 1% ғой, Алла сана бермесе қиын, сен өзгерте алмайсың. Ешқашан жаңа өмір бастауға кеш емес, Алла жар болсын, деп жазды ағынан жарыла. Каналымдағы видеолар қызық болса қазақша контентті қолдап, маған тіркеліп.